құрметті Таңшолпанның көрермендері, бүгін біз бір демалысымызды Алатаудың бөктерін атпен араламақшымыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бісмілла. Кеттік. Мұндағы жылқылардың әрқайсының тұратын орны бар. Күніне 3 мезгіл жем шөбі беріледі. 6-7 келі сұлы дәрумендер қабылдайды. Жылқының бойын күніне 2 рет тазылап отырамыз дейді кешенің қызметкері Артур. Біздің орталықта жылқының 6 түрі бар, жастары да әр түрлі. Әр жылқының өзінің атқаратын жұмыстары бар. Мысалы, арнайы серуендеуге арналған аттар жуас келеді. Жуасту үшін арнайы мамандар жұмыс жасайды. Кешендегі жылқылар алыс жақын шетелден ел ішінен сатып алынған. Спортқа арналған еуропалық асыл тұқымды жылқылардан бастап, таза қанды араб, ағылшын жылқылары да бар. Мысалы, сіз мініп келе жатқан ат испан тұқымы, өзіміз оны заман деп атаймыз. Келушілердің көбі осы атқа қызығады. Өйткені жүрісі жеңіл, мінезі жұмсақ, айтқанға, айдағанға көнбіз. Бұл еліміз бойынша ат спортына арналған ең үлкен алаң есепте болады. Мұнда біз қонақтарымызға арнап жиі ат спортынан түрлі шаралар ұйымдастырып тұрамыз. Мысалы, ат футболы, кейде ат пен гольф те атап жүр. Сегіз атты адам екіге бөлініп ойнайды. Өте қызықты ойын. Бізде атпен қыдырудың бір сағаты 6000 теңге тұрады. Атқа бұрын мініп көрмеген адам үшін бір сағат молынан жетеді. Құрметті көрермендер, мұнда келіп міндетті түрде демалуларыңызға болады. Бар жоғы Алматы қаласынан 40 шақырым жерде орналасқан, көлікпен 1,5 сағатта жетесіз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ұйыған тыныштық, таза ауа, таудың етегі, бұдан артық қандай демалыс болуы мүмкін?